Selamlar. Bugün biz jayı oндық бөлшектерге амалдар қолдану тақырыбын талқылайтын боламыз. Сразу тақырыпқа көшсек, бұл жерде бізде бірінші, екінші, бұл жерде 5 есеп берілген. Жауабымен берілген, біз шығару жолы қалай жүзеге асады, жауабымен бірге тексеріп отыратын боламыз. Бірінші есеппен сразу мән берсек, бірінші есепті көрсетіп, бұл жерде аралас, то есть бөлшек санда және де ондық бөлшектерде берілген, бірге қатар берілген. Бұндай жағдай не істейміз біз? Анықтап алуымыз керек те, не барлығын ондық бөлшекке айналдырып алсақ, ыңғайлы, немесе барлығын сразу бөлшек санға айналдырып алсақ. Давайте менің жағдайымда ондық бөлшекке айналдырып алған ыңғайлы болып тұр да. Сондықтан не істеймін? Бірінші деп аламын, 2-ден 1-ді және де 5-тен 3-ті ондық бөлшекке айналдырып аламын. Ондық бөлшекке айналдыру бөлшектің бөлімін 2, 5 деген сандарды сәйкесінше 10, 100, 1000 деген разрядтарға келтіру, ондық жүздік деген сияқты. Енді 2-ні 10-ға келгендіктен алымында бөлімді 1-дей 5 деген санға көбейтемін. Сонда менде 5 пайда болады, 10 болады. Бұл дегеніміз 0,10-ны 5 деген. Бөлшектің бөлімінде 5-ті тоже 10-ға келтіруге болады. Бұл деген 3-те 2-ге көбейтеміз, 5-те сәйкесінше 2-ге көбейтеміз. 6-дан 10. Бұл дегеніміз 0,10-нан 6-ға теңді білдіреді. Енді сразу есепке көшейік. Бізде не істейді? 2-ден 1 деген мен 0,5 көбейтілген 0,6 қосылған қалай болады? 0,2 қосылған 0,6. Мына жерде реттілікте ұмытпауымыз керек. Реттілікте бұл жерде бірінші жақшаны орындалады. Сосын барып көбейту орындалады. Көбейтуден кейін барып қана қосу орындалады. Осы реттілікті ұмытпауымыз керек. Есебіміз қате шығуы мүмкін. Жақсы, 0,5-ті көбейтемін 0,8-ге, қосамын 0,6-ға. Екеуінің қосылысы 0,8 шығады. Екеуін көбейтсек бізде 0,4 шығады, екеуін көбейтсек. Оны қосамын 0,6-ға, менде шығады неше? 1-ге тең болады. Жауабым сәйкес пе? Сәйкес болып тұр. Дәл осылай екінші есепке көшсек. Екінші есеп бізде 6 көбейтілген 3,3-тен 1 азайтылған 2,11-ден 5 көбейтілген 5,5-ге. Так, ең ыңғайлысы бізде реттілікті анықтап алу бірінші жағдай. Бірінші реттілік бойынша бізде мына көбейту орындалады, екіншіден мына көбейту орындалады. Ең соңында шыққан екі мәні бір-бірін азайтамыз деген сөз. Бірінші деп қойын, түсінікті болсын, 6-ны көбейтемін 3,3-тен 1-ге. Яғни 6 көбейтілген, мынаны бір бөлшекке айналдырсақ 3,10 шығады. Демек, мына 6 мен 3-ті қысқараттан 2 қалады. 2-ні 10-ға көбейтсек бізде 20 деген сан шығар екен. Оны жазып қойын. Енді екінші жолы 2,11-ден 5-ті азайтамын, көбейтемін 5,5-ге. Бұл деген біздің шеге тең. Бұрыс бөлшекке айналдырсам 11-ден 27, дұрыс па? Көбейтілген 55-тен 10 деген сөз. Бұл жерде сразу қысқарту орындаса 11 мен 55 кетеді, жерде 5 қалады. Сразу 5 пен 10 қысқарып, мына жерде 2 қалады. Демек 27-ні 2-ге бөл деген сан қалады. Енді ары қарай үшінші жол бізде не болды? Так, бізде бүтін саннан бізде бөлшек саны азайтып қалдық. Бұрыс бөлшегі 27-тен 2. Давайте маған түсінікті болу үшін мына жерге 27-тен 2-ні 2 деген ондық бөлшек келгенден алымында бөлімінде 5-ге көбейтіп араласаңа, то есть ондық бөлшекке айналдырып алады. Бұдан бері 35 шығады. Нерде неше шығады? 10 шығады. Бұл дегеніміз 13,10-нан 5-ге тең деген сөз. Мына біздің санымыз 27-тен 2 дегеніміз. Демек, не істеймін енді? Дәл осыны алып келемін, мына жерге қоямын. 20-наның орнына қоямын. Азайтылған 13,10-нан 5. Демек, бізде неше шығады? 6,10-нан 5. Қалған есепті дәл осылай өзіміз жалғастырамыз. Бізде бөлшекті қысқарту. Бөлшекті қысқарту. Яғни бізде бөлшек берілген, бөлшекті біз қалай дұрыс қысқартамыз деген сияқты есеп. Бірінші есеп сразу есепке өтсек, теңдеп қой. 5 көбейтілген 6, бөлшектің бөлімінде 10 көбейтілген 18 дейді. Бұл жерде түсінікті барлығы бөлінді. 5 пен 10 қысқарады 2 қалады, 6 мен 18 қысқарады 3 қалады, алымында 1 қалады. Мына жерде екеуінің көбейтіндісі 6-ны береді. Есептің жауабы неше олардың? 6-тан 1 деген сияқты.
Бұл бізде бүтін сандар болған жағдайдағы есеп. Енді давайте түсінікті болсын, бізде мына жерде бесінші есепті қарайық. Бесінші есепті алып қарайық. Бесінші есепте не сұрап тұр? 0,21 түсініктіріп көзін көп жазайық. Көбейтілген 1,8, 0,9 көбейтілген 0,3-ке. Енді қараңдар, бұл жерде барлығында үтір болғандықтан мен үтірді барлығын жылжытып тастай аламын. Мысалы, ең үтірден кейінгі үлкен цифр бар, бізде мынау 1, 2. Демек біз 21 деп жазсам, әрқайсысын 1, 2-ге көбейтіп шығамын демек, мынау 180 болады. 1, 2 мынау 90 болады. Көбейту мынау 1, 2 мынау 30 болады деген сияқты барлығын көбейтіп шығамын. Енді барлығын қысқартып шықсам болады біріне. То есть бұл жерде 180 мен 90-ның жерде 2 қалады. 30 бен 2-ні қысқартып 15 қалады. 21-ден 15 әлі біткен жоқ. Бұл 3-ке қысқартып жіберсем 7 және 5 қалады. Бұл дегеніміз неше? 1,5-тен 2-ге тең болады. Осы бізде осылай жауап болады. Яғни ондық бөлшектерді қысқартудың оңай жолы осылай жүзеге асады. Тағы біреуін шығарып жіберейік. Мына жерде 7-ші есепті 8 көбейтілген 0,9 дейді. Көбейтілген 12-де 1. Бөлімде 0,4 көбейтілген 0,3 көбейтілген 1,1. Жаңағыдай барлығында өтірден кейін бір цифр болғандықтан 0-ді алып тастап қиынымыз. Бірақ 8 бүтін болғандықтан қалсақ 0-ді тіркей саламын. Көбейтілген 9 көбейтілген 21, мына жерде 4 көбейтілген 3 көбейтілген 11 болады. Енді қысқартуды жүзеге асырамыз. 120-ны 11 кетеді, мына жерде 11 қалады. 9 бен 3 кетеді, мына жерде 3 қалады. 4 кетсе, мына жерде 20 қалады. Енді бөлшектің бөлімінде 1 ғана қалғандықтан кез келген санды 1-ге бөлсек өзіне тең болады деген сияқты. Онда біз 20 көбейтілген 3 көбейтілген 11 деген қалады. Сонда ең соңғы жауап нешеге тең болады? 660-ға. Дәл осылай қалған есептерді біз өзіміз жалғастырып шығарамыз. Бұл жерде үй жұмысына арналған есептер бізде қысқарту және де қысқарту еще бұл есептерді бізде үй жұмысына орындап жіберу керексің.